Сәлем достар, сіздермен бірге Еркетай арнасы. Бүгінгі ертегі тәрбиелік ертегі. Арнамызға тіркеліп, лүпіл басып, қолдап кетіңіздер. Ертеде бір патша болыпты. Сол патша қанша кітап сөзін, Құран сөзін білетін білімі терең кісі болыпты. Бір күні ескіше қазақ кітабын ашып отырған кезінде, адам баласы қандай жүйрік болса да, кемшілік келейін десе, оңай екен деген сөзі тауып алады. Содан соң, мен өзім бір сыпыра елді билеп отырмын. Білімім артық, маған не кемшілік бар, дейді. Сөйтіп отырғанда көшеден айқай шығады. Бір уәзір келеді де, бір нәрсе көрдім, не екенін білмеймін, соны патшам сізге көрсетуге келе жатырмын, деді. Патша далаға шығып қараса, заулап жанып бір от бара жатқанын көреді. Уәзірге, менің атымды алып кел. Уәзір атын алып келеді. Оған мінеді де тұра қуады. Қуады да шаһардан 2 шақырым шыққаннан кейін жетеді. Жетіп келіп қараса, жүні сұлтылдаған алтын киік. Әлгі жарқыраған сол киік болып шыққан. Киік бір батпаққа қабырғасынан батып жатқан. Патша, енді бұған барсам, ат жығылады, киімім былғанады, деп барша киімін сыпырап, тастап жаяу жалаңаш киік тастауға қасына келеді. Патша қасына келгенде санынан батпаққа батады. Киік сілкініп қойып еді, айдары беліне түскен ақ жігіт болды. Содан соң патша киімін киіп, атын мініп, «Қош патша!» деп шаһарға қарай жүріп кетеді. Патша батпақтан бір мезгілде шығып, шаһарға келіп еді, балалар тас лақтырып, қуып, шаһарға жуытпай тастады. «Жалаңаш жүрген жынды кісісің!» деп, содан соң бүйтіп тірі жүргенше суға ағып өлейін деп, өзен шетінен келсе, судың жағасында бір кемпір шал отырады. Патша келісіменен суға түсіп өлем, дейді. Шал, өлме, дейді. Өлмей қайтем, киімім жоқ, тамақ жоқ. Содан соң кемпір шал бір ескі көйлегі мен кішкене нан береді. Шал, сен бүйтіп жүрме, қалаға барып қайыр тіле, дейді. Мойнына бір дорба салып алады да шаһарға келеді. Садақа сұрап, 4-5 күндік тамақ тауып алады. Патша бір мезгілде үйіме барып көрейін, шын бар ма екен, қатын балаларым, уәзірлерді көрейін, мені танырым екен деп келеді. Келіп ханға «Ассалаумағалейкум» деп, «Қайыр садақа» деп, уәзірлерді қағып тастап, тура ентеленіп ханның алдына барады. «Сен кімсің? Қай жердің кісісің?» дейді хан. Сонда, «Мен осы шаһардікімін», дейді. «Шаһардікі болсаң, қай рудан таралдың? Аты жөнің бәрі шапшаң айт», деп сұрады. Көрген білгенін тегіс баяндады. Содан соң бір уәзір шақырады да, «Мынаны 7 қайта боз биенің сүтіне шомылдырып алып келіп бер», дейді. 7 қайта шомылдырып ханның алдына әкеліп бергеннен кейін мүсәпірдің қолынан ұстайды. «Кітаптың бетін ашқаның рас па?» деді. Ол «Рас» деп жауап қайтарды. «Бұдан былай көңіліңе астамшылық ойлама», дейді де, «Міне тағың, міне жұртың, міне уәзірің, міне елің, мен Жәбірейіл періштемін», деп тағын өзіне беріп жоқ болады. Міне достар, видеоның соңына да жеттік.
Арнамызды қолдауды ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз арнамыздың дамуына себепші. Қош, сау болыңыздар.